Осы орайда президент Қасым Жомарт Тоқаев халықтың тұрмыс сапасына тікелей әсер еткен кейбір шараларды атап өтті. Тарқатып айтсақ, үкімет ең төменгі жалақы мөлшерін біртіндеп өсіре береді. 2020 жылдан бері мұғалімдердің жалақысы екі есе өсті. Дәрігерлердің де жалақысы өсім тапты, ал тәрбиешілердің, балабақша тәрбиешілерінің жалақысы 30%-ке артты. Келер жылдан бастап ең төменгі жалақы мөлшерде 85 мың теңге мөлшерінде бекітілді. Соңғы 3 жыл ішінде бұл көрсеткіш 2 есе көтерілген. Жұртшылыққа зейнетақы жинағының бір бөлігін пайдалану мүмкіндігі берілді. 1 миллионнан астам адам зейнетақы жинақтарын тұрғын үй жағдайларын жақсартуға және емделуге пайдаланды. Сондай-ақ биыл жаңа әлеуметтік кодекс қабылданып, отбасының цифрлық картасы енгізілді. Ол азаматтарды туғаннан бастап егде жасқа жеткенге дейін әлеуметтік қолдауды көздейді. Бала күтіміндегі кезеңде мінеке 1,5 жасқа дейін ұлғайтылды. Көп балалы аналарға берілетін жәрдемақы да артты, 23%-ке өсіп отыр. Мүгедектігі бар және асыраушысынан айырылған адамдарға берілетін әлеуметтік жәрдемақы мінеке осылай 23%-ға артқан. Ауылдық жерде 300-ден астам денсаулық сақтау нысаны салынып жатыр. Ұлттық қор балаларға жобасы қолға алынды. Соған сәйкес жаңа жылдан бастап балалардың есепшотына қаражат түсе бастайды. Енді бүгінгі жолдауға қатысты халықтың пікірі қандай? Тұрғындардан сұрап білдік. Балаларға қарсы жасалған қылмыстарды неге алып жатыр? Бақылауға алып жатыр. Бұл өте керемет жағдай. Қуанарлықты, өйткені балалар біздің ең әлсіз жеріміз. Атом электр станциясын Қазақстанға салу керек, салмау керек деген де бірнеше жыл болды көтеріліп жатқанда. Референдум өткізсе тыныш болады ғой елде. Қазіргі халыққа тыныштық керек та, просто ана бекерген даулай беретін нәрсе керек емес қой. Судың мәселесі көп шешілмей жатыр, қиыншылық болып жатыр көп жерімізде, қазақ жерінде. Сол мәселелер шешілсе екен дейміз. Министрлік барлығы атсалысып, мынау енді соны қарастырылады. Соған сенеміз енді. Ауыр жұмыста істейтіндерге, шахтада істейтіндерге енді үкіметтен жақсылықтар болып жатыр.